Ассаламу алейкум барша Қазспорт арнасының көрермендері, футбол сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының эфирінде Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионатының 12-ші туры. Қостанай қаласы Тобыл Арена стадионы бүгін Тобыл өз алаңында Мақтааралы футбол командасын қабылдайды. Бұл Ақжайықтың осы маусымдағы Қызылжардың осы маусымда бар болғаны екінші жеңісі. Ал қазір мына жерде өте қауіпті сәт. Рубен Приджидо және доп қазір бұрыштамаға кеткен екен. Қазір төрешімен стандарт алаң иелерінің қазір гол соғатын мүмкіндігі бар. Әуе королі алаңда. Ол қазір Сергей Малый қорған шебінде Шарко Томашевич екеуі. Мына пас өтіп кетті, қазір тағы да әуелете доп асырды. Алайда доп қазір алаң жеңіне шығып кетті. 8-ші нөмірде Ерболат Рүстемов, 21-ші Держон Әріпов, 23-ші нөмірде Артем Разганюк, Алекс Бруно 29, Билал Сибайхи және гол! Есеп ашылды. Игорь Сергеев 4-ші гол маусымдағы Мақтааралдың құрамын таныстырып жатқан кезде Өзбекстан құрамасының шабуылшысы Тобылдың бұл матчта алға шығарды. Литовченко екінші таймда өте сәтсіз бастады. Жалпы Мақтаарал командасы қазір тағы да бір мәрте голдың соғылған сәтін қайталап көрсек. Мінекей қапталдан Бағдат Қайыровтың пасы және баспен соққан Игорь Сергеев. Есеп осылайша 1-0. Тобылдың бұл матчта алғашқы голы екінші таймның басында соғылды. Багдадам все нормально. В родном городе в прошедшем туре проиграл Багдад. Хотя, конечно, многие болельщики Актобе хотели бы увидеть именно его. Ох, момент и гол! Второй! 2-0. Рубен Бриджита и тоже забивает он головой. После подачи и снова правого края подавали. Португалец был точен, но там Литовченко сплоховал. Пробил в угол Рубен Бриджида. Вообще, если брать первый тайм, то ярким пятном как раз именно португалец был. В первом тайме остро атаковал с левого края, подавал несколько раз, но партнеры своего товарища не поддержали. Давайте еще раз посмотрим. Тошич подает. И вот так вот аккуратненько выпрыгнул Бриджидо и головой отправил мяч. Там Егор Потапов должен был попытаться, да? Но в итоге высокорослый защитник проиграл борьбу. И тем более, что Бриджидо чуть дальше располагался, и поэтому удачно ему мяч прилетел на голову. Момент и гол! Мақтаарал сумел отквитать один мяч. Очень неожиданно пробивают они. И Мокин не смог выручить команду. Вот это да! Интригу возвращает этому матчу 88 номер. Это алиби Тузакбаев. Там суматохи. Игроки Тобыла не смогли разобраться, кому накрывать, кому попытаться отобрать мяч. И в результате последовал удар. Да. Мокин не смог. Так же, как и Алекса Аманович. Выбивал мяч Аманович прямо на Тузакбаева. Кажется, рикошетом. Да. Бағдат Қайыров. Васильев. Артқа қарай пас. Бұл жерде Зоран Тошич. Зоран. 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 Және гол. Есеп 3-1. Игорь Сергеев. Ал бұл жерде Тошич. Қалай әдем ойнар. Қалай тез-тез. Тики-така болды бұл. Тобылдың тики-такасы болды. Есеп міне 3-1-ге өзгерді. Керемет соғылған гол. Бұл жерде Сергеевті дайын болды. Қазір голдың қайталауын көрсеңіздер, өздеріңізде не үшін тики-така деген түсіне жатарсыздар. Жылдам ұйымдастырылған шабуыл. Нәтижесі өте сәтті аяқталды. Бұл жерде Сергеев дубль жасады. Солай ғой. Иә, екі гол бүгінгі матчта. Міне қараңызшы, қапталдан келді. Бұл жерде Божек екеуі өте тамаша ойнады. Мына жерде Литовченко қол жетпегендігі. 1, 2, 3, 4, 5-ші соққы. Одан кейін артынша қақпашы қайтарған допқа Сергеев үлгерген екен. Міне осындай шабуылды көргіміз келеді. Нағыз европалық стильдегі шабуыл. Нағыз бір в надежде усилить игру своей команды по ходу матча. Ох, и гол!
Гол! Второй мяч забивает Махтарал. Вот это да! А где были защитники? Где были остальные футболисты Тобола, когда забивал Махтарал? Просто с разворота. Спокойненько, аккуратно отправил мяч. Это Рамазан Каримов, я так понимаю. Футболист забивает свой второй гол в текущем сезоне. Будет, конечно же, у нас возможность посмотреть этот момент во время видеоповтора. Так вот, Каримов поборолся за верховой мяч. Затем он к нему отлетел. После кулака Мокина. Вот так с разворота отправил. Спокойненько. Без лишних движений. Неудобно было пробивать, но Каримов это сделал. А рядом с ним сразу три игрока Тобола. 3-2. Зрендом на бурштамадан кейнгурик не узгерет. Улет асылған пас бар. Қақпаға бірақ соққы жоқ. Және гол! Сергей Малый! Есеп 4-2. Тура аяғының астына келе қалған доп. Малый! Тамаша гол! Есеп 4-2. Больше некоторых нападающих забивает Мало. Это второй гол для него в чемпионате. А вспомни, сколько он еще в прошлом сезоне забивал. Қазір енді көріп отырғандарыңыздай тағы да есе веселенді. Бұл матчтың нүктесі шығар енді. Бұл матчтың нүктесі шығар. Өйткені 89-ші минутта соғылған гол. Сергей Малый. Товченконың қақпасына 4-ші гол соқты. Міне қазір қайталап көрсек. Әулет асырылған пас. Өзі Марычкинге тиген екен. Содан кейін Малый қақпаның бұрышына допты шетке қарай әдемі топ еткізді. Тура қақпаның алдында болғандықтан енді Мақтарал қақпашысы ешқандай да бір шара қолдан алған жоқ. Нәтижесінде Тобылға бір ұшып аялуға бір қадам жақын. Артқа қарай пас.